Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, эфирде ауылдағы ағайын. Біз бүгінгі хабарда Панфилов ауданына қарасты Әулиеағаш ауылының тұрмыс тіршілігін көрсетеміз. Бұндағы ағайынның қал жағдайын білеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Ассаламу алейкум, ата. Алейкум. Қалыңыз қалай? Жақсы. Ауылдағы ағайының қалы қалай, ата? Жақсы, бәрі айбат. Сізге сияқты ақсақалды қарияларды көрсек, алдымен ауылдың тарихы жайында сұрап білгіміз келеді. Айтайын. Ауыл қай жылы құрылған, қай кезден бастап бар? Бұл өзі үш қалқоз біріккен ғой. 1937 жылы бірікті. Китингағы Елен қалқозы осыдан 25 шақырым өрген. Мұра судың арғағы үлкен ағаш қалқозы, ұшақ қызылдар қалқозы. Шөу бірігіп, Елен атында қалқозы болды. Бұл 37 жылы бірікті. Елен атында қалқозда 2000 жылқы бітті. 2000 атата сиыр бітті. 15 мың қой бітті ешкісіменен. 100-ден артық түйесі болды. 120-дай. Қазір сол малдың бәрі бар ма ауылда? Әдір ел байып келеді, жақсы. Сылқыс азыра қалғаны бар. Тек қана сол техникадан өте аз. Сонысын кредитке берем, сонда жағдай жасаса бізге, көмектесе. Соны алып техниканы көмектесек. Әулиеағаш ауылында 7 ғасырдан бері өсіп тұрған алып қарағаш бар. Оны жергілікті тұрғындар келі ағаш деп атап кеткен. 7 адамның құлашы әзір жететін алып ағаш төрткіл дүниенің ұшағы жерінде ғана бар екен. Бірі көршілес Қытайда, екіншісі тамырлас түрік елінде, ал үшіншісі осы келі ағаш. Жеті әуле баба қажылыққа кетіп бартқан кезде осы араға түнеген екен. Түнеген кезде ішінде Шамашырып деген әуле бабамыз бар екен. Сол кісінің қолында ұстап жүрген бұл асат аяғы. Сол асат аяқты шәнші қойып демалғанда Алланың құдіретімен көктеген ағаш. Мақсат бұнда ағашқа табындыру сүйіндіру емес, Алланың құдіретін көріп, Алладан тілектілеу үшін келеміз. Айналасында қоршап жатқан ұрпақтары өзінің кейін 62 жылдан кейін пайда болған, одан бұрын ағаш жалғыз тұрған екен. Бұны кезінде өртегендер де болды, апай? 2010 жылы 13 октябрьде. 13 октябрьде жаңағы енді келіп пиғылдары дұрыс емес адамдар ғой. Бірінші солярка құйған екен, тамырға түгелдей айналып жанбаған. Одан кейін барып жаңағы екі бұтағы қазақ үй сияқты қанат болып тұрған ғой. Соның мына осы бер жағына резина баламен бесетер солярка қойыпты. Содан жаңа ғана неғып жатқан кезде, тұтанып жатқан кезде өшіріп алдық. Мына айналасын тазалау, абаттандыру жұмыстарының барлығы сіздің мойныңызда? Біздің мойнымызда. Біз бірақ былтыр алдыңғы жылы неге өткеміз рухани жаңғыруға. Енді алла берсе құжаттанып жатсақ, онда кеңейеміз ғой кішкене. Сізге айлық төлей ма?
Жоқ қой, ондай әзірге құжат болмаған деген ондай болмайды. Бұл жерде біз ақылы түрде ұстап отырған жоқ. Мен отырған мына 22 жыл болды. Ақылы түрде ұстап отырған жоқ, бұл құдайлық орын болғаннан кейін елдің келетін орны болғаннан кейін біз тегін. Ал енді қонып не жатқандары отын суға деп жаңа қазан ошаққа деп жатын орнына деп береді. Бергенде өзінің несіне өзін жұмсаймын. Ел арасында мына екі ағаштың ортасынан оңай өткен адам бақытты болады және бар арман тілегі орындалады деген наным сенім бар екен. Сонымен қоса осы мына кел ағаштың тамырынан нәр алып бір түптен жеті ағаш өсіп тұр. Жеті құлаш, жеті ғасыр, жеті баласы, барлығы жеті қазақ, жетіні кие тұтатын халық қой, бұл кездейсоқ емес шығар. Біз қазір осы ауылда орналасқан Әулиеағаш орта мектебіне келдік. Бұнда 450-ден аса оқушы білім нәрімен сусындап жатыр. Сәлеметсіздер ма? Қалдарыңыз қалай? Амансыздар ма? Ассаламу алейкум. Өзін-өзі басқару ұйымындағы балалар бүгін өздерін тартуын тартып өтпекші сіздерге. Абайдың 175 жылдығына арнаған өлең жылдарынан шашу шашады. Қазақ әдебиеті десе, ең алдымен Абай тілімізге оралады. Олы ақынымыздың шығармашылығынан балаларымыз оқып өз өнерлерін көрсетпекші, бірге тамашалайық. Хабар жоқ сан еткен елшілерден, ей тағдыр сөйлесей келшілер мен, қаншама соқпақтарға бастасаң да, сені мен сөйлесуді ерсі көрем. Білесің бе, білесің бе, мен саған бағынбаймын. Барыма тағы беретін зарын қайғың, көлденең боп жолымда тау боп тұрсаң, мен мұнартқан басыңда сағымдаймын, сондықтан да жібер деп жалынбаймын. Сасын тағырым бәртен ескермедім, пайдасын көретка тексетмедім, ер жеткін соң түспеді ұлысына, қолымды мезгілмен кестермедім. Бор нақылың қырнағыма әкім жазарлы, қолымды дөл түсірмесім, үстермедің, қыданнан бір қызыға бола деген, қолан оқытып өзек көрмедім. Шарбамыз осы, мал байлаймыз. Шарба біраз малымыз бар, байлап отырған үнкі жылқы енді. Осы істеп отырған ауылдағы шарбашылығымыз осы, жаңбағы отырған. Мал шарбашылығы? Я, мал шарбашылығы осы. Қойларыңыз да байлап отырсыз ба, әлде шарба қойлар ма? Бұлар шарба қойлар. Еттің бағасы қалай болып тұраға? Еттің бағасы енді 2200 жаркентте. Сойып сатастыр ғой? Кешіре таразы өткіземіз. Көмекшілеріңіз ғой деймін? Бұлар ана, көмекшілер ғой балаларымыз. Ана жұмыстан сабақтан бос кезде келеді, кеде малдың астына алады, тазалайды, жұмыс істейді. Әрбір ауылдан шыққан азаматқа белгілі ғой, осындай малдың астын тазалау, жем шөбін беру, отын жару деген сынды жұмыстардың барлығы осындай қара домалақ балалардың мойнында. Бос уақытымызға келіп атамызға, атама көмектесіп. Ауыр емес па мынау? Жоқ, жеп. Жеңіл. Мынаны бітірмей, ойынға бармайсыңдар. Иә. Кеттік ендеше, сендерге көмектесіп берейін. Бүгін ерте баратын болдыңдар сендер ойынға.
біз ең алдымен бір-біріміздің үйіміздегі жұмысты бітіріп алып, содан кейін бірақ ойнауға шығамыз. Егер біз ол жұмысты бітірмесек, бізді аталарымыз жұмысқа шығармайды. Ойынға шығармайды. Мінекей ауылдың төртінші сынып оқитын қарадомалақ балалары ересек бір адамның жұмысын атқарып отыр. Аға, ауылдағы ағайынның қал жағдайы қалай? Ауылдағы ағайымыз қал жағдайы жақсы, жаман емес. Біздің ауылдың округ бойынша 3672 халқымыз бар. Осы ауылдың өзінде 3400-ге жуық азаматтар бар. Негізгі егін шаруашылығы мен және мал шаруашылығы. Ауылдағы қандай түйткілді мәселелер бар? Ауылда түйткілді мәселенің былай айтарлықтай мәселе жоқ, дегенмен осы жаздың күні кішкене жаңағы егіндікке суымыз тапшы болады, басқа шаруамыз жоқ, дегенмен біз өзіміз оны ретке келтіріп, бүгінгі мәселе шешімін табылуда. Бағана бір ақсақалымыз, ауылда шаруашылыққа байланысты техника жетіспейді деп бір сөзінде айтып қалды. Иә, техника бүгінгі қазір шаруа қожалықтарының иелері алып келіп жатыр. Жаңағы шөп шабатын, германка дейміз, басқа да техника негізгі тапшы болған, бірақ былтырғы жылы біраз техника келді ауылға, округке. Биыл енді рет-ретімен жұмыс жүргізіледі. Ауылдағы ағайынның ауызбіршілігі қандай? Біздің ауылдың ауызбіршілігі жақсы, өте жақсы деп айтуға болады. Оның бір дәлел ретінде мен сізге айтайын, осы көшені аралап жүріп, сізге мына үйді мысал ретінде келтірсем болады. Бұл апамыз бір-екі жыл бұрын осы үйде тұрған, үйге құлап қалып, сон ескі мешітке біз кіргізіп қойғанбыз. Сол ескі мешіттің өзінде бір жыл тұрып, былтырғы жылы біздің ауылдың жастары бар, үлкендері бар, бәріміз асар ретінде осы үйді салып бердік. Күз айында, осы қараша айында ма, біз өткізіп бердік осы кісіге салтанат түрде. Бұл кісінің қазір ризашылығын өзі айтатын шығар. Осы апамыз ғой? Осы апамыз, иә. Ендеше қонысымен ұқсақтақ пайды. Иә, жақсы. Осы уақытқа дейін мешітті баспана ашып келді ма сонда? Иә, мешітті. Бір жыл тұрдыңыз ба, тәте? Амансыз ба, апа. Қалыңыз қалай? Саламатсыз ба. Апа, қонысыңыз құтты болсын. Рахмет, рахмет. Рахмет. Ауыл азаматтары көтеріп келді баспанаңызды? Рахмет, ауыл азаматтары, ел азаматтары, ауыл азаматтары, әкімшіліктер, ұжымдар, барлықтары қонасы болып қалған осы бір-екі жыл бұрын. Мешітте де отырдым бір жыл. Ол ауыл азаматтарының арқасында осында жақсылық күнге жетіп отырмын. Рахмет барлықтарына, бәрі мүмкіндік жасап берді міне. Қашан бір ең жасап берді. Рахмет. Ауылымыз өркендей берсін. Еңбектері жемісті бола берсін. Үйіңіз жылы ма? Жылы, жылы, жылы. Барлығы бар ішінде суы да бар. Бар қамтамасыз етілген. Ауыл ақсақалдарына, әжелер бар арасында көмектескен. Солардың жақыны жақсылық. Саламатсыз ба? Ассалаумалейкум. Қалдарыңыз қалай? Қалай қалдарым? Жақсы. Келулеріңмен. Иә, жақсы. Көршісі ғой деймін, иә? Мына жақтан келдіңіз. Көршісімін, мына тұрған үй менікі. Құдай қосқан көршісіз ғой. Иә. Үйдің қалай құлағанын білесіз, бәрі қалай болғанын білесіз, содан енді айтып берсеңіз. Көктем айында ауылымыздың кәрісі бар, жасы бар, бәріміз жиналып бүгінде фундаментін құйып қойдық. Соның арасында жүріп қаған жас балалар бар, жігіттер бар, бұны құйдық, стенасын каркастан тұрғызып, күзге кіргіздік қой, октябрь айында кірді. Апаң жалғыз басты ма еді? Апаң әзінде балалар бар, біресе азы Алматыда тұрады, келемеді, қол тимейді, жақсы жұмысты болғаны кенше. Немерелесі бар, кішкентай, енді оның немере шамасы кіреді дейсі. Содан осы үйді тұрғызып, мына көршіміз, жеңгеміз әзі қуанышында қойнына сыймай үйге кірді, өз үйім өлім төсегім деп отты жағып қойып, шалқасынан жатып шайын ішіп отыр. Жақсы, қоныстарыңыз құтты болсын. Осы ауызбіршіліктеріңізден Алла айырмасын. Жақсы. Жақсы. Мінекей апамызға бір жыл бойы Алланың үйі пана болып келген ауылдағы ағайынның ауызбіршілігінің арқасында апамыз баспана алып отыр.
есейіп, ер жеткен әрбір қазақтың баласы малды бауыздап, және оны соя білу керек. Мал сойдың да өзіндік жолдары, өзіндік ерекшеліктері бар. Оны қазір ағамыздан жұмыс барысында бірге сұрап біліп отыратын боламыз. Аға, үйде көже қатыққа сойып жатыр ма малды? Жоқ әлде қонақ келе ме? Жоқ. Алматыда бір студент бала болған, сол жолдастарымен келемін деп кеше хабар айтты. Соны Алла бұйырса бүгін міне сойып дайындап қояйын деп. Бір жағы үйде көже қатық, соғым уақыты бітті. Соғым еті бітті. Бізде ана қазақ соғымды жаңа жыл келмей сойып аламыз да, 10 күн жеп тастаймыз көктемге дейін. Аға, бұл малдың терісін сыпырудың да сойудың да өзіндік жолдары бар, иә? Ең бірінші аяқтарынан буындарын шығарып аламыз ба? Буындарынан шығарасың, әр ненің өзінің буыны бар. Мына мынандай буын ман шығардың, одан терісін аршисың. Сіз іліп соясыз ба қазір? Е, мына мүшінелерін, пұшпақтарын ашып-ашып алам да, өнен кейін іліп, өзінің ілетін заты бар, соған іліп соям, іліп сойғаның бір қасиет таза болады. Ең бақыстаға мына буындарынан шатастырып алмау керек, е? Мында мына жерде екі буын бар. Мына жерде бір буын болмалы, асықтың үстіндегі буын. Оның үстіндегі буын міне. Жайылым жағы қалай аға? Жайылым бар енді, бұлай азын аулақ малға бар жерде. Азын аулақ енді көп мал ұстаудың өзі қазір қиын ғой. Жайылым болмаса, қыстауын болмаса, қолымды байқаны өтіп кетіп кесіп кетпіз. Аха, пышақты салып, аха, байқа. Осылай емес па? О, дәп солай. Үстенге, баланың үстенгесі. Бір тері үстенге тұрам аға? Үстенге. Қытай жабылық қабеді үстенге боқ қалдығы. Төстің етегін ұлай ашып аласың. Төстегі дәлгі кеу баланың асы қой. Соны бетіп ашасың. Шықырлысын. Сенің кейін мұнау майлы шек дейді әлгі. Тоғы шек. Соны бірін кешесің әлгі. Баланың сауын кесетін шек болса. Ағайын, бұны жаймайлау керек қой, е? Қалай шығады бұл? Жаймайлаймыз. Мынау құданың асы жамбас дейді. Жамбасты бұлай етімен шығарамыз. Мына жерде буыны бар. Мында буын бар. Осы мына жамбасының осы сүйекте, осы жерлерінде аға без бар ма? Е, без бар ғой. Мына жерде без бар. Мынау сіңір. Бұл сіңірді бұрымыздың әкелеріміз алып тастады деп үйреткен, соны алып тастаймыз қазір. Міне мұны сіңір. Қазіраға ауылда ақшаға мал сойдыртатындар бар ма? Ой, қазір. Мал сойдың өзі ақша болды қой. Мәселен, бір қойды қанша сойыстыр? Қойды 1500 теңгеге сойамыз. Ірі қара қымбат? Сиыр ірі қара 10000 теңге. Жылқы 25000 теңге. Мұнан мінекей болды қой аға? Тек тұздап бақанға іле салатын ғана жұмыс қалды. Е, тұздап бақанға іле саласың, бітті. Бір тұздайсың да, бір 15-20 минут қойып қоясың тұздың үшін, сенің кейін барып ілесің. Ауылдағы ағайынның тұрмыс тіршілігі қал жағдайы осындай. Мінекей қазір кеште батты, енді ауыл тұрғындары малдарын жайғастыратын болады. Ауылдан көшсе көш көруен, қалаға бар да өсмелі. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді. Ауылды ұмытпайық ағайын, келесі аптада сіздің ауылда кездескенше аман сау болыңыздар.